Құрметті достар, бүгінгі Қазақ Таймс бағдарламасы халықаралық статусқа ие. Себебі дәл қазір сахнаға шығатын өнерпаз жақын болса да шетелден келіп отыр. Сонымен асқан құрметпен жариялауға рұқсат етіңіз. Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген әртісі, қырғыз өнерінің Қазақстандағы елшісі, композитор, әнші Мирбек Атабеков! Мирбек Атабеков, Қазақ Таймс. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Сіздер менен ұшырасып жатқаным мен өте қуаныштымын. Жалпы қырғыз елінің атына сіздерге ыстық салам айтамын. Ендеше осындай керемет көңілді нотада кешімізді, сұхбатымызды мына жасыл диванда жалғастырайық достар. Қазақ Таймс. Мирбек Атабеков. Құрметті достар, Мирбек Атабеков, қошеметтеріңіз. Негізі, менің ойымша таныстыра кеткен жөн деп ойлаймын. Негізінде, Мирбек Қырғыз Республикасындағы ең белді-беделді жас әртістердің бірі. Сонымен қатар, Мирбек о жақта әнші ретінде танылса, біздің елімізде көбінесе композитор ретінде танылған. Біздің еліміздегі хитке айналған талай-талай әндердің авторы дәл осы Мирбек Атабеков. Құрметті достар. Мысалға атап айтса, қандай әндер мысалы? Мысалы Қайрат Нұртастың көптеген әндері бар. Одан кейін Асыл Жанымай. Асыл Жанымай, Айқынның асылы мәні. Негізі осы Мирбек бауырымыздың авторлығының нәтижесі, құрметті достар, қошеметтеріңіз. Сондықтан Мирбекті тек қана қырғыз еліне ғана емес, сонымен қатар қазақ эстрадасына еңбек сіңірген әртіс деп тануға болады, құрметті достар. Қошеметтеріңіз. Бүгінгі біздің студияға шақырып отырған себебіміз де дәл осы. Қош келдіңіз, Мирбек. Көргенімізге сізді қуаныштымыз. Чоң рахмат, бізді өте қуаныштымыз. Келелік жатып Қазақстандың еңбек сіңірген деген намды бергеніздерге рахмат сіздерге. Құда қаласа, кейін жақсы істесек алады екенбіз. Ой, біз любой званиям бере береміз қазір. Қалаға қандай керек та? Қазақ елі кішіне шедірі болады та. Рахмат, бүгіндегі жақсы бір дәлел дедіңіз деп айтсақ болады. Құдайға шүкір, жағдайдың баршылығы ғой енді ол. Мінекей, сізбен жалпы біздің Қазақстандағы әншілер тығыз қарым қатынаста, тіпті творчестволық қана емес, бауырлық қатынастар да бар. Сонымен қатар ән алмасу деген дүние бар, әндеріңіз біздің елімізде шырқалып жүр. Сонымен сұрақ, неге Мирбек Атабеков, егер сіздердің әндеріңіз біздің Қазақстанда осындай керемет сұранысқа ие болса, неге өзіңіздің әндеріңізді қазақшалап Қазақстан нарығына шығармасқа? Я оның үстіне мысалы қазақ пен қырғыз тілі екеуі ұқсас, сөздері ұқсас, дыбысталуы ұқсас. Сол Марат айтпақшы, неге өзіңіз орындамасқа? Жаңа ән шығарып қазақша орындамасқа? Бұл идея болған бізде. Бір жолы жазып көрен деген, бірақ А менен оның ортасында Ә деген тамғалар бар екен. Кішіне қиналдық, анан еме азырқы уақытта ошылға жетіп қалды оқшайды, жақын қарада біз пландаштырып жатамыз. Өзімден жуайыма келіншегіме арнап жазған ұрым бар, ошыл ұр шығарманы. Ошыл жуайым өзі апасы қазақ болады та. Ана ошыл қазақ жақтағы қайын жұрттарғадағы Гиоалан атынан деп ұшыл қазақшадағы айтып қойсам бұ деген тілектер бар. Құрметті достар, айта кететін нәрсе, Мирбек қазақтың күйеу баласы, Мирбектің келіншегі қазақ ұлтынан, иә? 50-50. Мына жерге көбінесе кеп тұратын себептеріңіз қандай? Жалпы қандай жоспарлар бар? Мүмкін сіздің тағы бір әндеріңізді осы жерге экспорттауға дайындалып жатқан шығарсыз, қалай? Негізінен бұл жаққа келген ең бірінші мақсат қазақ елімен ұшырасып амансыздар ба деп сұрап қоюшқа келдім, да? Иә. Екіншіден мен бияқта бұл жерде көп-көп аншылерменен досмын. Ошыл достарменен дағы жолығып қонақ болып кетейін деп дағы ошыл мақсатменен де келдім.
На сіздерге да келдім. Естуімізше былай инсайдерлік информация дейді ғой. Жақын арада сіз қазақстандық әншілердің бірімен дуэт жаздырайын деп жатыр екенсіз. Дуэттер көп, пландар көп. Аның барын ішке ашырыш керек. Біз азы Жанар Дугалова менен жақшы пландарымыз бар. Айқын Төлепберген, Дастан, жана башка көп ырчылар менен жакшы мамиледебиз. Дуэттер да чыгат. Буйруса. Бәрекелді. Жалпы негізі сіз мына жерге оңайлықпен келдіңіз ба? Жалпы жақсы келдіңіз ғой, иә? Шекарада ешқандай кедергісіз. Құдайға шүгір, бірақ шекарада қатты тексереді. Бәсе соңғы кезде Қырғыздан әндер келмей жатыр, таможнадан жібермей жатқаны ғой, значит, да? Дегенмен бұның барлығы әзіл, себебі қазақ пен қырғыздың арасында ешқандай шекара жоқ, бір халықпыз былайша айтқанда, ал өнер үшін мүлдем ешқандай шекара жоқ, сондықтан сіздің өнеріңізге тәнтіміз, әндеріңіз үшін үлкен рахмет. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Ендіше, Мейірбек, дәл қазір сізге шағын ұсынысымыз бар. Біздің елді қырғыз елімен таныстырғыз келіп отыр. Қырғыз елін біздің елімен таныстыру үшін дәл қазір на экран жаққа өтіп, шағын ойынымызды ойнасақ. Мейірбек Атабековпен бірге қызықтаймыз. Кеттік. Құрметті Мейірбек, біздің елді қырғыз елімен таныстыру үшін дәл қазір біз сізге біздің Қазақстандағы байлықты, Қазақстандағы керемет дүниелерді, қалаларды, мүмкін бұйымдарды айтамыз. Сіздің мақсатыңыз оның қырғыз аналогын айту, қырғыз нұсқасын айту. Келістік пе? Мысалға. Мысалға, мысалға алғашысы. Бізде Астана, ал сіздерде? Бізде Бішкек. Дұрыс, е, Бішкек, е, бар, бар. Түсінікті ғой. Ендеше, құрметті достар, қошеметтеріңізбен біз бастаймыз. Қазақ, қырғыз, бір туған. Кеттік. Кеттік. Міне, сүйретте байқап отқандай, бізде Алматы. Бізде Ош. Ош, дұрыс, кеттік. Бәрекелді. Келесі, бізде теңге. Сіздерде? Сом. Сом. Аха, онда былай, бізде Каспий. А бізде Ысық көл. А бізде Балқаш. Бізде Ысық көл. А бізде Арал. Бізде Ысық көл. Бәрекелді. Бізде мұнай. Бізде Ысық көл. Біз істеген кішіні адына люк бұста кешіріп қоңыздары. Мысалға, бізде киіз үй. Бізде боз үй. Тура бірде екен, ә, достары? Оқшаш. Кішкене мынандай бояулар өзгешелеу кішкене, бірақ? Бізде черно-белый светті жақшы көрі. Бізде флагта боз үйдің светтері бар, да? Бәрекелді, сіздерде көк тондар көп екен, бізде қызылдары бар екен. Кеттік келесі, бізде тақия. Бізде қалпақ. Аха. Бізде Қайрат Нұртас. Бізде де Қайрат Нұртас қодайым. Дедіген қарапайымдылық, құрметті достар, қошеметтеріңіз. Қайрат Нұртасты бізде айвай жақсы көрішеді. Жақсы көреді, оны да білеміз, құрмет достар. Қайратты тіпті кәз қырғыздың еңбексің ерген әртісі деген атақ ие болу мүмкін жақын арада, құрмет достар. Барып жүрген концерттеріне қараған кезде. Келесі, бізде MC Сайлаубек. Бізде MC Дончи. Жарайт, жарайт. Бізде Спарта КВН командасы. Бізде Азия Микс. Бізде барахолка. Бізде дордой. Білеткенсіздер. Бәрі білі отырған мына жерде. Ана спортивкідегі бала ғой деймін соны. Бізде Жириновский дүниеге келді. Бізде повезло. Оларға повезло, оларда Жириновский туылған жоқ. Бізде Головкин дүниеге келді. Сіздерге повезло. Бізде Байқоңыр бар. Бізде Чуйская долина бар. Бізде екі космодром бар екен ғой. Келесі, бізде Алатау. Бізде Алатау бар. Бізде көкпар бар. Бізде көкбөрі бар. Бізде бешбармақ. Бізде
Беш бармақ бар, Гүлчеттай бар, оқшаштыр көп. Бәрекелді. А бізде қымыз бар. Бұл қымыз біздікі қодайым. Бізде қара жорға. Бізде қара жорға бар. Бізде жайлау. Бізде жайлау бар. А бізде қырғыздың керемет әндері бар. Біздікі де ұшындай. Бізде жалпы өнерге деген махаббат бар. Бізде сіздерге тартулағандағы махаббаттарыңыз бар. Қошеметтеріңіз, достар! Негізінде құрметті көрермендер, құрметті Мейірбек. Қарап отырсақ, қадірменді достар, мінекей мына эксперимент арқылы, мына ойын арқылы менің түйгенім, әсіресе соңында, бізде ешқандай айырмашылық жоқ негізінде. Иә. Yeah. Алатау, Алатау, жайлау, жайлау, қымыз, қымыз. Айырмашылықтан көрі бізде құрметті достар, қазақ пен қырғыздың арасында ортақ дүние, ұқсастық көбірек екен. Иә. Yeah. Ендеше, құрметті достар, құрметті Мейірбек, сізге рахмет. Өнеріңіз арқылы біз жалпы ешқандай шекараның жоқ екендігін түсінеміз. Құрмет, Мейірбек Атабеков. Қазақ Таймс бағдарламасында. Бұл әлі соңғы емес. Құрметті Мейірбек, сізбен тағы бір шағын эксперимент бар. Бұл айтқанда импровизация. Импровизация. Сіздің көптеген әндеріңіз Қазақстанда орындалып жүр. Дегенмен дәл қазір мына жерде отырған көрерменде, экранның ар жағында отырған көрерменде бұл әндерді автордың орындауында көргісі келеді. Даярды қайылай күшті кен. Ендеше, көреміз бе? Қадірмен достар, Қызық Таймс бағдарламасы. Автордың орындауында қазақстандық хит әндер. Тыңдап көрейік. Кеттік. Құрмет достар, қырғыз қазақ бір туған. Екі ел достығының бірден бір символы ол өнер. Ендеше қарсы алыңыздар. Мейірбек Атабеков қазақ хиттерінен попури. Автордың өзінің орындауында Қырғызстаннан махаббатпен Мейірбек Атабеков. Көрілгінде Мұлыптардан қапы сенат Көрілгінде Жанымдағы жағасың, жанымдағы жағасың, жанымдағы қызылымдан анамай, сен өзі кеперсің.
керісің, ұшымда жақшы бола бұл. Жанымаға жағысың, жалым болып жарасың. Жиындаған көз өріңдер анайын, сені сүйке берісің, құчама келісің, ұшымда жақшы бола бұл. Қырғызстаннан Қазақстанға деген махаббатпен Мирбек Атабеков достығымыз нығая берсін, бауырмалдығымыз арта берсін. Қошемет! Қазақ Таймс бағдарламасында! Браво!